Армыстар ардақтағайын эфирде индекс ақпараттық сараптамалық қорытынды бағдарламасы. Студияда мен Айгүл Мырзағалиқызы. Өткен апта жадымызда қалай жаңғырды. Өмірдегі басты жаңалықтардың өрнегі қандай. Бұл турасында алдағы жарты сағат көлемінде баяндайтын боламыз. Алдымен аптаға арқау болған ақпаратқа шолу жасайық. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев халыққа алғашқы жолдауын арнады. Осыған орай облыс активі нақты іс-шаралар жоспарын бекітті. Осы аптада облыс әкімі Ермек Маржықпаев алғаш рет онлайн қабылдау өткізді. Бурабай өлкесінде Бурабай аңыздары халықаралық суретшілер форумы өтуде. Оған әлемнің әр түкпірінен келген қылғалам шеберлері қатысуда. Аптаның дүйсенбісінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтарға жолдауын арнады. Маңызды құжатта сындарлы диалог, тұрақтылық пен гүлденудің негізі болу тиіс екендігі айтылды. Сондықтан мемлекет басшысы тиімді экономика мен заңнаманы жетілдіру, ұлт бірлігі, азаматтардың қауіпсіздігін дамытуға бағытталған тармақтарға тоқталды. Жолдауда нақты қадамдар мен көтерілген мәселелерді шешу жолдары ұсынылды. Көкшетаудағы бірнеше мекемелерде Қасым Жомарт Тоқаевтың сөз сөйлеуін ұжымдық қарау ұйымдастырылды. Экономические реформы уже невозможны без модернизации общественно-политической жизни страны. Мемлекет саясатындағы жаңа басымдықтарға қызығушылық білдіру әрине түсінікті. Себебі әрбір жолдау мемлекет пен азаматтардың өмір сүруінің барлық салаларын одан әрі дамыту стратегиясы болып табылады. Көкшетау қаласындағы басты жоғары оқу орнының профессорлық оқытушылық және студенттік құрамы үшін жолдауда аталған білім беру саласындағы жаңашылдықтар маңызды. Былай қарасаңыз, ол мектеп мұғалімдерінің жалақысын көтеріп отыр. Біздің университеттің мұғалімдеріне қатысы жоқ сияқты, бірақ бұл біздің университетімізге көп нәрсе береді. Біріншіден, мұғалім мамандығының беделін өсуі. Мысалы, қазір мұғалімдік мамандыққа келу аз, мысалы. Өте қиын, неге себебі? Жалақы аз. Енді осы жалақының көбеюіне байланысты, мен ойлаймын, біздің аймақта мұғалімдік мамандықтарға түсеміз деген оқушылардың ынтасы көп болады. Ол нені? Ол сан сапаға айналады. Саны көп болғасын, кейін біз одан таңдап сапалы педагогтарды аламыз. Айта кетейік, дипломмен ауылға бағдарламасы берік қаржылық негізге ие болады. Президент үкіметке осы мақсатта 20 миллиард теңге қарастыруды тапсырды. Жалпы белсенді жастар бастамаларына қолдау көрсетіледі. Қасым Жомарт Кемелұлының 2020 жылды еріктілер жылы деп жариялағаны қуанышты жаңалық. Президент пен мемлекеттің қолдауы болғандықтан біз Қазақстандағы еріктілерді халықаралық деңгейге көтергіміз келеді. Мысалы, Біріккен ұлттар ұйымы еріктілігі халықаралық еріктілер болуы мүмкін. Спорт, медицина, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес, балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, құқық қорғау органдарының рөлін күшейту, мұның барлығы жіті бақылауда. Нақты сомаларға қысқаша тоқталсақ, 2022 жылға дейін көлік инфрақұрылымына триллион теңгеден астам. Қазақстандықтарды сапалы ауызсумен қамтамасыз етуге 250 миллиард. Ерекше қажеттіліктері бар адамдарды оңалтуға 58 миллиард. Ауыл ел бесігі бағдарламасына қосымша 90 миллиард теңге қаржы бөлінетін болады. Бір сөзбен айтқанда, бұл жолдаудан әрбір қазақстандық өз үшін маңызды тармақтар табады. Ал Ақмола облысының активі президенттің биылғы жолдау аясында нақты іс-шаралар жоспарын бекітті. Кеңейтілген отырыста облыс әкімі Ермек Маржықпаев өңірде жүзеге асырылуы тиіс міндеттерді атап өтті. Жаһандық реформалар алдымен жергілікті жерлерде шешілуі керек. Сондықтан өңір басшысы бірқатар тапсырмалар берді. Азаматтардың құқығын қорғау. Президент жолдауының әр тармағы саясатқа, экономикаға, инновацияға қатысты пікірі осыған саяды. Облыс әкімі балаларды қорғау мәселесіне баса назар аударды. У нас в области. Біздің облыста өткен жылы балаларға қатысты тіркелген зорлық-зомбылық қылмыстар саны 33%-ға өсті. Зорлық-зомбылық құрбандарының 60%-ы толық емес отбасыларда тәрбиеленді. Бұл өте қорқынышты сандар мен фактілер. Полиция департаментінде кәмелетке толмаған балаларға зорлық-зомбылықтың алдын алу жөніндегі жұмысты жандандыруды тапсырамын. Сандықта ауданында өмірлік қиын жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығы ашылды. Осыған ұқсас орталық Шүшенск қаласында жұмыс істейді. 2025 жылға дейін аймақтағы соңғы Ақкөл ауданында орналасқан балалар үйі жабылады. Облыс әкімі құқық қорғау жүйесіндегі реформаларға, медициналық қызмет көрсету сапасына,
халықпен кері байланысқа айрықша тоқталды. Ақмол облысының шенеуніктері республикада алғашқылардың бірі болып, әлеуметтік желілерде аккаунттар құрау отырып, өздерінің ашықтығын көрсетті деп атап өтті Ермек Маржықпаев. Жолдаудың әрбір тармағы кез келген әрекеттің бастаушысы болып отыр. Сондықтан да құжаттың әлеуметтік бағыты қуантады. Бұл кездесу барысында мемлекеттік қолдау шынымен мұқтаж адамдарға берілу керек екендігі тағы да қадап айтылды. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің республикалық деректер базасынан Ақмол облысы бойынша әлеуметтік көмек алу үшін өз табыстарын жасырған 2074 отбасының тізімі шықты. Еңбек министрлігінің тізіміне тағы 64 отбасы анықталды. Барлығы 2138 отбасы. Бүгінгі күні 1,5 мыңнан астам отбасыға атаулы әлеуметтік көмек төлеу тоқталды. Бюджетке ерікті түрде 5 миллион теңге, 30 өтініш беру бойынша сот органдары арқылы 14 миллион теңге 56 өтініш беруші қайтарылатын болады. Жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы мен аудан қала әкімдері атаулы әлеуметтік көмектің заңсыз төленген сомасын бюджетке қайтару жөніндегі жұмысты қамтамасыз етіп, бұл мәселені жеке бақылауда ұстаулары қажет. Алдағы 3 жылда аймақтағы суармалы жерлердің көлемі 40 мың гектарға дейін жеткізілетін болады. Негізгі капиталға құятын инвестиция 2 есеге өседі. 5 жаңа денсаулық сақтау нысанының құрылысына қаржы бөлінді. Қосымша 12 жедел медициналық жәрдем кіші станциясы ашылды. Қорыта айтқанда жолдауды жүзеге асыру аясында облыс әкімі Ермек Маржықпаев активке бірқатар міндеттер қойды. Өткен жексенбі 1 қыркүйек күні еліміздің барлық мектептерінде алғашқы қоңырау соғылды. Бұл күні Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев жұмыс сапарымен Ақмола облысының Аршалы ауданында болды. Вице-премьер мен облыс әкімі Ермек Маржықпаев Жібек жол ауылындағы Иман Жүсіп Құтпанұлы атындағы орта мектепте өткен алғашқы қоңырау салтанатына қатысып, оқушыларға сәт сапар тіледі. Құшағы гүлге толған ата-аналар, ақ бантик пен мектепке асыққан жас балғындар, Жібек жол ауылындағы білім күніне арналған мерекелік шара жоғарғы деңгейде аталып өтілді. Салтанат шараға арнайы қатысқан вице-премьер Бердібек Сапарбаев өз сөзінде елбасының тапсырмасы мен педагогтардың статусын көтеруге бағытталған заң жобасы әзірленді. Президент мұғалімдердің еңбекақысын 2 есеге көтеру туралы міндеттер қойды. Мұның бәрі Қазақстанның әлемдік қоғамдастыққа лайықты орын алуына бағытталған деп атап өтті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес жақында ғана өкімет ұстаздардың мәртебесін арттыру жөніндегі заңның жобасын парламентке өткізді. Бұл тұңғыш рет дайындалған заң. Бұл заң біздің мұғалімдеріміздің абыройын, беделін арттыруға, правасын қорғауға ең негізгісі олардың тұрмысын, жағдайын жақсартуға үлкен өзінің ықпалын тигізеді. Ақмола облысында 4 жаңадан мектеп салынып жатыр. Оның үшеуі биылғы жылы бітеді. Келешекте де осы мынау 3 ауысымда оқитын мектептердің санын азайту үшін жұмыс жүргізіледі. Айта кету керек, аталмыш оқу ордасының табалдырығын биыл 137 оқушы аттаған. Жалпы биылғы оқу жылында 1-11 сыныпта 1018 балаға оқу жылын бастағалы отыр. Соның ішінде 1 сыныпта 137 оқушы мектеп табалдырығын аттағалы тұр қазір. 1 сыныптардан 6 сынып комплектісі жинақталды. Биылғы оқу жылының қорытындысы бойынша мектепке жөндеу жұмыстары барлығы толықтай жүргізілді. Оның ішінде мектептің шатыры толық ауыстырылды. Сонымен қатар мектептің ішкі жылу жүйесі толықтай жөндеу жұмыстарынан өтті. Аршалы ауданына қарасты Жібек жолы ауылындағы Иман Жүсіп Құтпанұлы атындағы мектептің іргетасы 2011 жылы қаланған болатын. Аталмыш мектепте 68 ұстаз 1 мыңнан астам оқушыны білім нәрімен сусындатуда. Айта кету керек, биыл облыстық бюджеттен 158 миллион теңге қаржы бөлініп, аталмыш мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Сонымен қатар вице-премьер Жібек жолы ауылындағы көп балалы Құдабаевтардың отбасында болды. Аталмыш отбасы кәмелеттік жасқа толмаған 4 бала тәрбиелеп отыр. Табысы аз болғандықтан үстіміздегі жылдың сәуір айында бұл отбасына айына 101 мың теңге көлемінде атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Бұдан бөлек Бердібек Сапарбаев Жібек жолы ауылындағы Джамилия жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жиһаз фабрикасы жұмыстарымен де танысты. Аталмыш мекемеде бұл күні 150-ге тарта қызметкер жұмыс атқарып, 4 мыңға жақын құрылысқа қажетті заттар шығарады. Осы ретте өңір басшысы Ермек
Жықбаев Аршалы ауданындағы бірқатар жұмыстарға тоқталып өтті. То, что касается поселка, на самом деле, вы сказали, вот двухлетняя программа у нас только по дорогам получается. 2 миллиарда 600, вот эта двухлетняя, в этом году 1,5 миллиарда дали. Мы построим 51 километр. Это 80% нашего поселка мы охватим. Сонымен қатар вице-премьер ауыл орталығындағы Бөбек балабақшасы мен дәрігерлік амбулаторияның жұмыстарымен де танысып шықты. Ал Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Женіс Қасымбек 1 қыркүйек күні Целиноград ауданына қарасты Қоянды орта мектебінің оқушыларымен кездесті. Биыл бұл мектептің табалдырығын 3240 бала аттады. Ал білім аттайдыңға алғаш қадам басқан 441 бүлдіршін 1 сыныпқа қабылданды. Мінекей бүлдіршіндердің де ата-аналардың да көптен күткен 1 қыркүйек білім күні де жетті. Дәл бүгін Целиноград ауданына қарасты Қоянды ауылында 461 бүлдіршін 1 сыныптың табалдырығын аттады. Білімдеріне шөлдеген балғындар қоңыр күздің алғашқы күні асқақ армандарын арқалап алтын ұяларын асыға жетті. 2013 жылы қабырғасы қаланған Қоянды орта мектебі биылғы оқу жылына сақадай сай. Жазғы демалыста мектеп ғимаратына жөндеу жұмыстары жүргізіліп, сонымен қатар білікті 195 ұстаздың қатары 5 жас маманмен толыққан. Қояндылықтарды білім күнімен құттықтай келген Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Жеңіс Қасымбек әлемдік өркениетке ұмтылудың төте жолы білім екендігін атап кетті. Балалар жақсы оқу үшін мемлекет бірқатар міндеттерін атқару керек. Біріншіден ол мұғалімдердің сапасы, мұғалімдерге жағдай жасау, өздерін жақсы білесіздер елбасының тапсырмасымен осы жылдың соңына дейін педагогтың мәртебесі бойынша заң қабылданып сол заңда педагогтарды Аталмыш мектепте оқушылардың саны көп болу себебінен білім ордасы үш ауысымды оқу жүйесімен жұмыс істеуге мәжбүр. Биылдың өзінде 18 сынып қосылып отыр. Осы түйінді мәселені шешу үшін келер оқу жылында ауыл тұрғындарына 2 мектеп қолданысқа берілмек. Алғашқы қоңырауды алтын белгіге үміткер Арлан Айтбаев пен 1 сыныпқа қадам басқан Жұлдыз Маралбек соқты. Мектеп 2013 жылы салынған. Мектебіміз жағдай жақсы. Жылда ремонт жасап тұрамыз. Оқушыларымыз республикалық, облыстық жарыстарда жүлделі орындар алып жатыр. Мұғалімдеріміз біздің облыстық жыл мұғалімінде 2019 жылы 1 орын алды. Біздің мұғалімімз жетістеріміз өте көп. Қоянды орта мектебінің оқушылары оқуда да, спортта да озат. 2018-2019 оқу жылының түлектері арасында 2 алтын белгі иегері бар. Айта кету керек, Қазақстан бойынша биыл 400 мыңнан астам бүлдіршін 1 сыныпқа қадам басты. Бурабайда 2-ші орталық азиялық эксперттік форум өтті. Онда Қазақстан, Өзбекстан, Түркменстан, Тәжікстан, Қырғызстан мен Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері бас қосты. Шара аясында аймақтық серіктестік, туризмді дамыту, экологиялық және энергетикалық сұрақтарды шешу мәселелері талқыланды. 2-ші орталық Азия форумының қатысушылары Бурабайда бас қосты. Күн тәртібінде туризм және оның даму жолдары, су мәселелері қаралды. Айта кету керек, форум қатысушыларының көбі Бурабайға алғаш рет келген. Пленарлы сессияда форум мүшелері ынтымақтастыққа дайын екендіктерін білдіріп, бірлесіп жобалар ойластырды. Сонымен қатар бірыңғай орталық Азия брендін құруды шешті. Әрбір тараптың бұл мәселеде оңтайлы шешім табуға қатысты өз идеялары бар. Сондықтан форумның диалогтық алаңы ретінде болашағы мен мүмкіндіктерін атап өтті. Сегодня прошел очень большой форум. Бүгін өте үлкен және маңызды форум өтті. Бізге түрлі елдерден сарапшылар келді. Олардың қатарында Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстан, Қырғызстан елдерінің елшілері де бар. Бұл жерде бірыңғай орталық Азия брендін қабылдау туралы бастама көтерілді. Біз бірлесе отырып, елдеріміздің туристік әлеуетін алға жылжытуымыз керек. Әрине, Ақмола облысы бізге туристердің көптеп келуіне мүдделі. Самое главное
Абсолютно все. Ең бастысы біздің елдеріміздің барлық өкілдері ортақ дамудың маңыздылығын түсінеді. Сонымен қатар ішкі кеңістікті жабу әрқашан ортақ мақсаттар мен міндеттерге жетуге көмектеспейтінін ұғынады. Біз әр елдің мүдделеріне қатысты мәселелерді талқыладық. Нәтижесінде біз өзара қарым-қатынасымызды, аймақтық өзекті мәселелерді талқылауымызды жалғастыратын боламыз. Орталық Азия өңірінің елдері ортақ су артериялары мен көлік-коммуникациялық желілерді біріктіреді. Әрине, бұл экономика саласында өзара толықтыруға келеді. Сондай-ақ, бұл әр тараптың туристік әлеуетін жылжытуға арналған мүмкіндіктер болмақ. Біріккен ұлттар ұйымы аймақтық орталығының басшысы, Молдавияның тұңғыш президентінің қызы Мирчи Снегур, Қазақстанның әлеуеті зор екеніне сенімді. Наталья Герман курорттың инфрақұрылымын және экотуризмді дамыту қажеттігін атап өтті. Казахстан может сыграть очень большую роль. Қазақстанда туризм бағыты жақсы дамығандықтан, үлкен рөл атқаруы мүмкін деп айтуға толық негіз бар. Себебі сіздерде туризм бағыты жақсы дамыған. Бурабай экотуризм сияқты тарих, мәдениет, салт-дәстүр және қазіргі заманғы бағыт арасындағы үйлесімділіктің көрінісі болып табылады. Экотуризм Қазақстандағы танымал бағыттардың бірі. Менің ойымша, қазір Орталық Азияның барлық адамдарының өміріне әсер ететін климаттық өзгерістер бұл бағытты танымал ете түспек. Орталық Азияда туризмді дамыту жөнінде өңірлік кеңес құру, бірыңғай виза енгізу жалпы жол картасын қабылдау, халықаралық фестивальдар, байқаулар ұйымдастыру қажет. Мұндай ұсыныстар отырыс барысында айтылды. Әр тарап аталған бастамаларды қолдайды. Демек, нәтижесін уақыт көрсетеді. Ал 23 қыркүйек Нью-Йоркте саммит өтеді. Аталмыш шарада Наталья Герман Орталық Азия аймағының өзекті мәселелерін баяндайтын болады. Қорытынды айтқанда, өзара тиімді байланыстарды арттыру ісі бір жолға қойылды. Облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың төрағалығымен аппарат кеңесі өтті. Жиында мемлекеттік сатып алулар мен коммуналдық меншік мәселелері қаралып, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды іске асыру аясында атқарылып жатқан тың жұмыстар талқыға салынды. Өңірде жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды іске асыру аясында құны 9 миллиард 2 миллион теңге болатын 19 бюджеттік бағдарлама іске асуда. Мәселен, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 7000-нан астам адам жұмыспен қамтылған. Яғни бұл жыл басында қойылған жоспардың 50% ғана іске асқанын көрсетеді. Қысқа мерзімді оқыту жүйесімен 1780 адам қамтылды. Бұл жылдық жоспардың 71,5% құрайды. Облыс көрсеткіштерінде ең төменгі сатыда 7 аудан бар. Яғни олар Бұланды, Біржансал, Есіл, Шортанды, Ақкөл, Егіндікөл мен Целиноград аудандары. Қысқа мерзімді оқыту жүйесі бойынша білім алып жатқандардың 66% жұмыспен қамтылған. Облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасының мәліметінше, Шортанды ауданында қысқа мерзімде оқып шыққандардың 6% ғана жұмысқа тұрған. Қай ауданда қандай проблемалар бар екенін сіз жақсы білуіңіз керек. Бұл көрсеткіш тым төмен түскен. Басқа аудандарда 32-37 көрсетеді. Бұларда қандай да бір жұмыстың толық атқарылмағаны көрініп тұр. Ал 6%-ға төмен түсу дегеніміз нақты проблеманың бар екені анық. Бұл ретте анық қанығын білу керек. Осы мақсатта жұмыс жүргізуді сұраймын. Бүгінде атаулы әлеуметтік көмек алатын аз қамтылған отбасылардың қатары 3 есеге артқан. Олардың саны бүгінде 7639-ды құрайды. Осының барысында атаулы көмек алып келген 2138 отбасы өз кірістерін жасырған. Оларға атаулы төлем тоқтатылып, қайта есептеу жұмыстары жүргізілуде. Тіпті 135 отбасыға жалпы құны 32 миллион теңгені қайтаруы тиіс деген шешім шығарылған. Осы аптада облыс әкімі Ермек Маржықпаев алғаш рет онлайн қабылдау өткізді. Байланысқа Бұланды ауданының тұрғындары шықты. Өңір басшысына өз мәселелері мен жоспарлары туралы айтуға көкшетаулықтар да келді. Азаматтарды қабылдау өте мазмұнды өтті. Бүгінгі таңда ақмолалықтарды өз бизнесін дамыту, жайылымдық жерлерді кеңейту, ауылдағы өмірді жақсарту, аутизм ауруына шалдыққан балаларға көмек көрсету үшін қордың жұмысын құру сынды мәселелер толғандырады. Облыс әкімінің қабылдауында шетелдік азамат та болды. Ал қазір Бұланды ауданы тікелей байланыста. Макинск қаласының тұрғыны Алтын Нұрқанова өзін толғандырған сұрағын қойды. Уәлиханов көшесінде, Шоқан Уәлиханов атамыздың көшесінде центральный көшеде тұрамыз. Көше біздің пиццамыз. Енді сол көшеде атап ене жоқ. Қазір біз ақша бөлдік облыс бюджеттен 5 миллион теңге. Құжаттарын дұрыстап істеп жатырмыз. Осы құжатты биыл бітіреміз. Ол
Облыс әкімі Ермек Маржықбаев сондай-ақ бір айдың ішінде аутизммен ауыратын балалармен жұмыс жасайтын қалалық қордың ғимарат мәселесін шешуге уәде берді. Ал Сергей Шмаков болса, ауыл шаруашылығы кооперативін құруды жоспарлап отыр. Екінші Көкшетауда мал бас азаюда. Жыл қорытындысы бойынша менде 77 бас ірі қара болды. Енді жайылымның жоқтығынан осында көмек сұрай келдік. Жер қатынастары мамандары Сергейдің сұрағын басты назарға қойып, бақылауға алды. Біздің ауылдың түбіне жетті. 57 миллиард теңгеге шаруа қожалығын кепілдікке қойған. Біз болсақ аудан тұрғындары бұл жайдан бейхабармыз. Енді адамдар көшіп кетуде. Мамандар арыз берушіге барлық ауылдықтарын атынан сотқа жүгінуге кеңес береді. Сочинской ауылының қарт тұрғыны облыс басшылығынан қолдау күтеді. Біз сіздерге қолымыздан келгенше көмектесеміз. Жолдауға сәйкес азаматтардың құқығы басты орында. Өңір басшысы барлық тұрғындардың сұрақтарына толық жауап берді. Кейбір тапсырмалар сол жерде берілді. Түрмеден кейінгі өмір. Темір тордың ар жағынан босап шыққандар әрі қарай қалай өмір сүреді? Жұмысқа орналасып өзгелер қатарлы жүре ала ма? Облыс әкімі Ермек Маржықбаевтың қатысуымен өткен комиссия отырысында осы мәселе бойынша әлеуметтік маңызды тақырыптар сөз болды. Жиын барысында биылғы жұмыс нәтижесі талқыланып, алдағы уақытқа міндеттемелер жүктелді. Жыл басынан бері 953 түрмеден босатылғандар бақылаудан өткен. Оларға қажетті әлеуметтік және құқықтық көмек көрсетілді. Бұрын сотталған 146 адам жұмысқа орналасқан. Соның ішінде жеке кәсіпорындарға 80 адам, квота бойынша орналасқандар 19, ақылы қоғамдық жұмыстарға 16, әлеуметтік жұмыс орындарына 6, екеуі жаңа кәсіпті игерген. Еңбек филиалы арқылы 7 және провация қызметінің бастамасымен 16 адамды жұмысқа орналастырылды. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев бұл санаттағы адамдарды 100% жұмыспен қамту өте маңызды. Өйткені сотталғандардың 40% жұмыс істемеу салдарынан қылмыс жасайды, деп атап өтті. Из 20 обратившихся только 7 получили работу. 35%, представляете? Бізде жұмысқа орналасқандар өте аз. Жұмыс сұраған 20 адамның 7-у ғана қызмет жасауда. Бұл 35% ғана. Қалғандары қайтпек, өмір сүру керек қой. Осыдан кейін қылмысқа да барады. Сондықтан әріптестер, аудан әкімдері, жұмыспен қамту басқармасына қылмыстық атқару жүйесі департаментімен бірлесе отырып, бас бостандығынан айыру орындарынан босатылғандарды 100% жұмыспен қамту үшін шара қолдануды тапсырамын. Облысымызда сотталғандардың 18% қылмысты мас күйінде жасаған, оның үстіне бәрі де ауыр қылмыстар. 11,4% кәмелет жасқа толмаған қылмыскерлерден тұрады. Оның бірден бір себебі ішімдіктерді түнгі уақыттарда бақылаусыз сату. Полиция департаментіне алкогольді ішімдіктерді заңсыз сату фактілерін анықтау үшін рейдтік шараларды түнгі уақыттарда күшейтуді тапсырамын. Сонымен қатар облыс әкімі білім және облыстық полиция басқармасынан 30 қыркүйекке дейін кәмелет жасқа толмағандарға арналған түсіндірме жұмыстарын жақсарту жөніндегі ұсыныстарын күтетіндігін айтты. Жасөспірімдерге бос уақыттарын тиімді өткізу мақсатында спорт секцияларына тегін кіру мүмкіндігін туғызуды тапсырды. Жаңа оқу жылында Бурабай ауданында 800 орындық IT мектеп лицей ашылды. Шучинск қаласында бой көтерген білім ордасы оқушыларды ақпараттық технологиялар бағытында оқытатын болады. Жаңа IT мектеп лицейі заман талабына сай бой көтерді. Балаларды сапалы білім, саналы тәрбиемен қамтуға барлық мүмкіндік бар. Мектеп ғимараты 2 корпустан тұрады. 135 орындық мектеп интернаты, 2 бассейн, спортзал, соңғы үлгідегі шеберханалар бар. Жаңа мектептің ашылу салтанатына қатысқан Бурабай ауданының әкімі Әсет Мұздыбаев пен облыстық білім басқармасының басшысы Талғат Жүнісов оқушылар мен ұстаздарды осынау қуаныштарымен құттықтады. Біздің мектеп цифрлы Қазақстан бағдарламасының аясында ашылып отырғандықтан нысан барлық заман талабына сай келеді. Мәселен, әр сынып сенсорлы тақтамен жабдықталған, робототехника кабинеті де бар. Одан бөлек физика кабинетінің өзінде 3 зертхана, химия пәнінен 4 зертхана жұмыс істейді. Аталмыш мектеп Горный мөлтек ауданында орналасқан. Бұрын бұл жерде білім ошағы болмағандықтан, жергілікті тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Ендігі кезекте жақын жерде орналасқан ауыл балалары да келіп білім ала алады. Өте жақсы мектеп. Осы мектептің ашылғаны өте қуаныштымыз.
Менің осында екі балам оқиды. Қуаныштымыз мектептің ашылғанына. Осындай мектептер көбейе берсін. Жалпы аудан орталығында мектеп оқушыларының саны көбейіп келеді. Бүгінде олар 10 мыңға жуық. Айта кетейік, жаңа білім ұясының ашылуы қаладағы үш ауысым бойынша оқу мәселесін толығымен жойды. Тайынша ауданында орналасқан Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетімен өзара келісім шарт жасасты. Кәсіпорын басшылары таукенісі және пайдалы қазбаларды байыту мамандығы студенттері мен оқытушыларына шәкіртақы бөліп, шетелде тәжірибеден өтулеріне мүмкіндік жасамақшы. Меморандумның бұдан өзге тағы қандай пайдасы бар? Балауса Жақсыбай жеткізсін. Теолайн жауапкершілігі шектеулі серіктестігі пайдалы қазбаларды барлау және өндіру ісімен айналысатын ірі кәсіпорындардың бірі. Бүгінде өндіріс орны 150-ден астам адамды вақталық жұмыспен қамтып отыр, және мердігер ретінде 95 адам еңбек етеді. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшылары кадр санының тапшылығына байланысты Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетіне тау-кен өндіру және байыту мамандарын даярлау бойынша бірлескен жұмыс жасауға ұсыныс жасап отыр. Көкшетау является ближайшим городом к нашему месторождению. Біздің кәсіпорын Көкшетау қаласына жақын орналасқан және Шоқан Уәлиханов университеті Қазақстандағы беделді оқу орындарының бірі. Бұл жерде біздің кәсіпорынға қажетті мамандар оқытылады. Осы ретте пилотты келісім жұмысын жүргізіп көруді ұйғардық. Біз сапалы мамандар дайындау ісіне жылына 200 мың доллар қаржы құюға дайынбыз. Алғашқы қаржыландыру жұмысы басталып та кетті. Саланы толық меңгерген мамандар дайындап шығамыз деген үміттеміз. Университет қабырғасында политехникалық факультетте жалпы 860 студент 8 мамандық бойынша білім алуда. Айта кету керек, техникалық мамандықтар бүгінде нарықта сұранысқа ие. Университет оқытушыларының айтуынша, сапалы мамандар даярлау ісінде бірлесіп жұмыс атқару ұсынысы жұмыс берушілер сұранысы бойынша жасалып отыр. Тау-кен өндіру және де байыту мамандарын даярлау ісіне бүгінде бірінші курсқа 50 мыңнан астам студент келіп түсті. Теолайн серіктестігі осы студенттерге шәкіртақы бөліп, тұратын орындарын төлеуге уәде беріп отыр. Жақсы көрсеткіш көрсеткен білім алушыларға шетелде тәжірибе өтуге мүмкіндік бар. Біздің оқу орнымыз үшін бұл үлкен мәртебе. Бізге сенім артылып отыр. Сонымен қатар тау-кен ісі мамандарын дайындайтын оқытушы ғалымдарда шет қалмайды. Кәсіпкерлердің айтуынша оқытушыларға да жағдай жасалып отыр. Бұл келісім екі жаққа да тиімді болып отыр. Оқу жүйесін жұмыс берушілермен бірлесіп жасайтын боламыз. Келісім аясында Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті тау-кен ісі және пайдалы қазбаларды байыту мамандығы бойынша бакалаврларды дайындап қана қоймай, серіктестікте жұмыс істейтін қызметкерлерді университет базасында біліктіліктерін арттырудан өткізу жұмысын өз жауапкершіліктеріне алып отыр. Кәсіп түбі нәсіп. Көкшетауда Қазақстанның үздік әлеуметтік жобалары байқауының облыстық кезең аяқталды. Үздік деп танылған жеңімпазға 1 миллион теңгенің сертификаты мен республикалық кезеңге жолдама берілді. Байқауда бағы жанған кәсіпкердің есімін әріптесім Байболат Ерқанат айтады. Биыл 7-ші рет өткізіліп отырған байқаудың іріктеу кезеңіне өңір бойынша 20 жоба қатысқан. Аталмыш жобалардың арасынан үздік шыққан 15 жоба іріктеліп, облыстық кезеңге жолдама алған. Салтанатты рәсімге қатысқан партия филиалы төрағасының бірінші орынбасары Ғалымбек Мағанбетов белсенділік танытқан. Өздерінің бастамалары арқылы мүмкіндігі шектеулі жандарға қол ұшын беріп жүрген жаны жомарт жандарға алғысын білдіре отырып, жұмыстарына сәттілік тіледі. Үкіметтік емес ұйымдардың арасындағы конкурсқа біз біргеміз, біздің қоғамдық қоры қатысып отыр. Біздің жобамыздың негізгі мақсаты жастарды, мұны айтады ғой, еріктілер санын көбейту, мейірбандылыққа шақыру, жастарды тәрбиелеу, келешек өскелең ұрпақтарды осы игі істерге, мейірбандылық қазақтың қанына сіңген ұлтымыздың осы ата дәстүр аманат етіп ата-бабаларымыз қалдырған мейірбандылықты әрі қарай жалғастыру. Қазақстанның үздік әлеуметтік жобалар байқауы тарихында 800-ге жуық өтінім қабылданған. Аталмыш жобалардың барлығы дерлік мемлекет тарапынан гранттар және қаржылай қолдау тапқан. Нәтижесінде 500 мыңнан астам адамға көмек көрсетілді.
Этот проект я открыла. Мен бұл жобаны жұмыспен қамту орталығының бөлген 240 мың теңгелі гранты арқылы аштым. Бүгінгі таңда ашық жүрек қайырымдылық қормен бірлесе отырып, кейін кешектер жинап, мұқтаж адамдарға үйлестіреміз. Барша еркектер мен әйелдерге айтатыным. Қиналған сәттеріңізде беріліп қоймаңызды. Менің кеңесім жұмыспен қамту орталығына барып, жұмыс іздеп, сонымен қатар гранттарға қол жеткізіңіздер. Байқау қорытындысы бойынша жүлделі үшінші орын антидәмхана жобасын ұсынған көкшетаулық Анар Батыралиева мен Шеберана жобасының жетекшісі селинаградтық Айгүл Рахымоваға, екінші орын әлеуметтік салада еріктілер қозғалысын дамыту жобасының авторы көкшетаулық Қалымтай Шериязданов пен түзету мекемесіне жазасын өтеп шыққан азаматтарды киім тігу жеке кәсіпкерлігіне жұмысқа тарту атты жобасының авторы ерементаулық кәсіпкер Рабиль Хусмутдиновқа бұйырды. Ал Бера Фтобра жобасының авторы көкшетаулық Татьяна Спидуазова байқау жеңімпаз атанып, 1 миллион теңгелік сертификатымен байқаудың республикалық кезеңіне қатысу мүмкіндігіне ие болды. Бұдан бөлек байқауда белсенділік танытқандарда бағалы сыйлықтар мен марапатталды. 2013 жылдан бері қыркүйек айының екінші жексенбісі елімізде отбасы күні тойланады. Осыған орай Көкшетауда көппалалы отбасылар арасында тұңғыш рет облыстық байқау өтті. Сайыста аудандық және қалалық іріктеуден сүрінбе келген 14 жанұя бақ сынады. Аталмыш сайысты Нұр Отан партиясы Ақмола облысы филиалы мен Шаңырақ әлеуметтік психологиялық және зерттеу орталығы қоғамдық қоры бірлесе ұйымдастырған. Сайыс екі кезеңнен тұрды. Алғашқы айналымда қатысушылар қазақтың салт-дәстүрлерін көрсетсе, екінші кезеңде өздерінің өнерлерін ортаға салды. Жалпы бұл байқаудың мақсаты көппалалы отбасыларды дәріптеу және оларды қолдау, сонымен қатар қазақ халқымыздың жалпы әрбір ұлттың салт-дәстүрлерін насихаттау арқылы жастарға белгілі таңда бір насихат жүргізу болып табылады. Бұл байқауды біз мамыр айынан бастап өткізіп жатырмыз. Әрбір аудандарға Нұр Отан партиясы және ішкі саясат басқармасымен және біздің ұйым бірлесіп, әрбір аудандарда іріктеу айналымын өткіздік. Сайысқа қатысқан жанұялардың бірі Бөрібаевтар әулеті. Олар бұл сайысқа арнайы Есіл ауданынан ат артып келген. Шаңырақ көтергендеріне бұл 16 жыл болған Бөрібаевтар отбасы бұл күні елге сыйлы 4 бала тәрбиелеп отыр. Аудандық кезеңде 5 отбасының араларына суырылып шыққан Бөрібаевтар жанұясы осы жолы да жеңістен үмітті екендіктерін айтады. Біз жалпы Бөрібаевтар отбасы Есіл ауданының атынан Есіл ауданының намысын қорғап келіп отырмыз. Әрине, бақытты отбасы жобасы аясында өтіп отырған бақытты отбасы байлығым атты облыстық байқауға біз аудандық іріктеуден өтіп жолдама алдық. Енді қазір көп аудандардың арасында бақ сынасқалы тұрмыз. Сайыс қорытындысы бойынша жүлделі бірінші орынды Көкшетау қаласының намысын қорғаған Хасеновтар отбасы иеленді. Ал екінші орын Есіл ауданынан келген Бөрібаевтар жанұясының қанжығасында. Үшінші орынға Целиноград ауданынан Серікбаевтар отбасы табан тіреді. Қатысқан барлық отбасыларға бағалы сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталды. Қазақтың інжу маржаны саналатын Бурабай өлкесінде Бурабай аңыздары халықаралық суретшілер форумы өтуде. Форумға Қазақстанның кескіндеме және графика шеберлерімен қатар Вьетнам, Татарстан, Индия, Өзбекстан, Корея, Түркия, ақыш сынды мемлекеттер қатысуда. Мақсаты – шоқтығы биік Бурабай өлкесін қағаз бетіне түсіріп, өзара қарым-қатынасты нығайту. Бурабайдың көне келбеті бейнелі өнерінде жаңа ғырынан сөйлемек. Бұл көркем жоба әртүрлі елдер суретшілерінің шығармашылығын біріктіруге арналған. Ірі шеберлер бейнелі өнері саласындағы әлемдік озық тәжірибелерімен бөліседі және 40-қа тарта картинаны облыстық мәдениет және өнер мұражайына табыстамақ. Участники у нас из 10 стран. Қатысушылар 10 мемлекеттен келді. Барлығы өз елінің еңбек сіңірген қайраткерлері. Әлемдік дәрежеде ойып тұрып орын алатын суретшілер деп айтсам қателеспеймін. Біз енді Бурабайдың сөзсіз сұлулығын жаңа қырынан толық көрсетпекпіз. Барлығы алда демекпін. Ал қатысушыларға сәттілік. Әлемнің 10 мемлекетінен келген 20-ға тарта қатысушы өзара достасып, келбетті арудың бейнесін сөйлетуге кірісті. Алғаш болып Татарстанның еңбек сіңірген қылғалам шебері өз туындысымен жұртты тәнті етті. Бурабай первый раз. Бурабайға алғаш келуім. Бұл өлке мені өзінің сұлулығымен баурап алды. Қазіргі кезең шығармашылық үшін өте қолайлы. Ауа райы да тамаша. Бұл форумның өзі тәжірибе алмасуға үлкен мүмкіндік береді. I feel like
Мен өзім ақыш азаматы болсам да Қытай мемлекетінде өз білімімді жетілдірудемін. Бейнелеу өнеріне бар өмірімді арнадым деп айтсам болады. Бурабай маған ақыштың солтүстігі мен солтүстік шығысын есіме салатындай. Барлығы ұқсас. Форум қорытындысы бойынша 14-ші қыркүйек өлкенің табиғатын кенепке кестірген суретшілердің еңбегі көрмеге қойылмақ. Өңірдің өзекті деген ақпаратын, жеті күннің жілікті жаңалығын жеткіздік. Жаңа апта жағымды жаңалықтарға толы болсын. Эфирде келесі жүздескенше қош аман болыңыздар.